Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар, студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбе нан зауыты шығаратын бірінші сұрыпты нан қымбаттады. Кешеден бері бір бөлке нан дүкендерге 75 теңгеден жіберіліп жатыр. Ал сауда сөрелеріне түскен нан 80 теңгеден сатылуда. Дастархандағы басты тағамның қымбаттауына не себеп? Гүлвира Сетенова біліп келді. Ақтөбе нан зауытында күніне 12 тонна нан пісіріледі. Кешеге дейін бірінші сұрыпты оннан дайындалған бір бөлке нанның бастапқы бағасы 70 теңге болатын. Енді 5 теңгеге қымбаттады. Дүкендерде үстімемен 80 теңгеге сатылып жатыр. Серіктестік директорының орынбасары Роза Хабидуллинаның айтуынша, бағаның өсуіне бірінші кезекте онның қымбаттауы себеп. Негізгі өсу бағасы жаңағы онның қымбаттауы, коммуналдық шығындар, административный расходтар, кредиттеріміз жабатын. Бидайдың қымбаттауы біздің облыста болмағандықтан, біз Қостанай облысынан алып жатырмыз. Онда да 33%-ке өсіп тұр. Бүгінгі таңда ол жақта енді сатылу жоқ болып жатыр. Зауыт өкілі нан пісіруге қажетті өзге де шикізаттар, ашытқы, тұз, май бағасының да өскенін алға тартады. Наубайхананың бірінші сұрыпты оны қоры таусылуға жақын. Зауыт қызметін тоқтатпау үшін жан жақтан бидай іздестірілген, Қостанайдан әкелінді. Алайда еліміздің астықты өңірінде де бидай мен ұн тапшылығы туында бағалары өсіп жатыр. Бидайдың тоннасы қыса 53 мың теңге болса, қазір 70 мың теңгеге жеткен. Ақтөбе нанның ізінше Атамекен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де нан бағасын өсірмек. Зауыттың өтініші қазір қалалық кәсіпкерлік бөлімінде қаралып жатыр. Атамекен жауапкершілік шектеулі серіктестігі бағасын нанның көтеремін деген өздерінің алдына қойған сондай жоспары бар, бірақ бізге хат түрінде ол бағаның көтерілу себептерін түсіндірген жоқ, сондықтан біз олардан талап етіп отырмыз, оның нанның бағасының көтерілуіне қандай себептер бүгінгі күні, қандай шығындардың, ебімізді қандай шикізаттың бағасы қанша деңгейден көтеріліп отыр. Сондықтан сол хабарламасын біз көргеннен кейін оған анализ жасаймыз. Рамазанның бүгінгі соңғы көтерілген бағасы бойынша 69, алдағы уақытта ол нанның бағасын көтерілу туралы хабарлама жоқ. Кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Анар Даржанова қала тұрғындарына нанды ірі супермаркеттерден алуға кеңес береді. Мұндай сауда орындары қалалық әкімдікпен меморандум жасасқаны белгілі. Олар әлеуметтік нан бағасына 1 теңгеден артық құн қоса алмайды. Қымбаттаған маған қалаймыз ғой, бірақ солай деп қабылдап атса енді көпшіліктің айтқаны болады ғой. Қарапайым халыққа ол қиын ғой. Жұмыс істемейтін адамдар бар, соның барлығын қарау керек қой. Оның прожиточный минимумға оның несі кіре ма, кірмей ма, ол оңай емес қой. Барлығы қазір нан қымбаттаса, мучное изделиенің барлығы қымбаттайды. Сосын жайлап-жайлап ол киім де қымбаттайды, басқа тамақтар да қымбаттайды, анау қымбаттады деп. Біз жұмыс істеп жатқасын бізге білінбейді да, пенсионерлерге болмаса тек. Енді 5 теңгеге қымбаттаған енді, бірақ мен кажется қымбаттаған дұрыс емес. Ақтөбенің наны, Ақтөбенің өз цинасымен тұру керек қой. Өйткені басқа жақтар нандар болса можно, өйткені келетін нелері бар, прайздері бар. Ақтөбенікі арзандағаны дұрыс деп ойлаймын, 65 теңге. Ал нан зауыттарына жаңа егін жиналғанша амалдауға тура келеді. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Жағажайларға келушілер тым аз. Бұл қалалық жағажайларда жалға алып отырған кәсіпкерлердің сөзі. Тұрғындар қалашық ауданына жақын жағажай да солардың қатарында. Жаһандық экономикалық ахуал қаламызда болған соңғы жағдай мен ауа-райының тез құбылуынан суға шомылушылардың қарасы көп емес дейді жағажай қызметкерлері. Дегенмен судағы қауіпсіздік сақталған, балалар мен зейнеткерлерге жеңілдіктер қарастырылған, суда құтқарушылардың саны да жеткілікті. Жағажайларда бір сағат демалу бағасы 300 бен 2000 теңге аралығында. Хабарым жалғастырамыз. Өткен жылы кей қырылған аумаққа биыл ақ бөкендер қайта оралмады. Бұл деректі тексеріп, бақылап, зерттеп жатқан ешкім жоқ. Облыстық прокуратура бүгін үйлестіру кеңесінің отырысы өтті. Оған қатысушылар киіктерді қорғау, браконьерлермен күрес мәселесін талқылады. Бұл жиында облыстық ішкі істер департаменті жанындағы табиғатты қорғау басқармасының мүлде жұмыс істемей отырғаны мәлім болды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Ақбөкендерді қорғау, браконьерлермен күрес тақырыбы бүгін облыстық прокуратураның үйлестіру кеңесінде кең талқыланды. Еліміз бойынша небәрі 100 мыңнан астам киік қалған. Өткен жылы 150 мың ақбөкен қырылып, сараптама нәтижесі бойынша басты себеп пастереллез деп ресми мәлімет таратылды. Дегенмен биыл да алдын алу жұмыстары жүйелі түрде жүргізілген жоқ. Нәтижесінде ақбөкендер Ақтөбе мен Қостанай облыстарынан қашып, Ақмола мен Қарағанда облыстарына кетті. Ал ол жақта мемлекеттік резерват жоқ. Бір проблемасы ол
киіктер былтыр өлген киіктердің өлген жеріне қайтып келмеді биыл. Биыл осы проблема ешқайда бір уәкілетті орган тарапынан талданбаған. Неліктен ол киіктер бұл жер кемет, қайта келмет, қайта оралмады деген сұрақ туылып отыр. Олар мына Қарағанды, Ақмола облыстарының жеріне барып жайылып жүр қазір. Бірақ алайда ол жерде қаншалықты уәкілетті орган тарапынан және құқық қорғау органдары тарапынан мына браконьерлік, мына заңсыз аң аулаушыларға қарсы қандай шаралар бар екенін ешкім кепіл бере алмайды. Аурудан бөлек браконьерлер де айылын жияр емес. Әсіресе көршілес Қызылорда, Қостанай облыстарынан келіп, 2-3 адам кем дегенде 60 киіктің мүйізін алып кетеді екен. Бағасы да қымбат. Нарықтағы құны келісіне 100 мың теңге. Осылайша соңғы 8 жылда 318 киікті браконьерлер атып алған, ал өткен жылы 8 дерек тіркелді. Көбін резерват қызметкерлері анықтайды. Ал облыстық ішкі істер департаменті өз бетімен заңсыз аңшылық құрғандарды ұстаған емес. Ішкі істер департаментінің мынау табиғат қорғау бағытында жүргізетін қызметкерлер тарапынан бүгін таңда қолданып отқан шаралардың тиімсіз екенін анықтап отырмыз. Көп мынау жоспарланған іс-шаралар формалды түрде бүгінгі таңда олармен қолданып отқан шаралар ол тек қана резерваттың мемлекеттік инспекторлармен бірлесе отырып жүргізілген шаралар. Өз бетінше біз бір заңбұзушылықты анықтап, өздері бір жауапкершілік тартқан деген фактілерді біз көре алмай отырмыз. Еліміз бойынша соңғы 2 жылда киіктерді ату дерегі бойынша 139 қылмыстық іс қозғалды. 126 адам сотталғанымен көбі айыппұл төлеп жазадан құтылған. Облыс прокурорлары қылмыстық жазаны күшейтіп, азаматтарды бас бостандығынан айыруды енгізуді ұсынып отыр. Алтынай Сандықова, Сергей Калашников, Тәулік. Дінмен ойнау да және дін жолында адасу да өте жеңіл. Терроризмнің себептері мен салдары атты жиынға Астанадан келіп қатысқан исламды зерттеуші ғылыми қызметкер Марлен Мүсілімов бүгін осылай деп мәлімдеді. Ақжол демократиялық партиясы облыстық филиалы ұйымдастырумен өткен дөңгелек үстел басына жергілікті имамдар, теологтар, облыстық әкімдік қызметкерлер де қатысты. Олар бірлесе лаңкестікке қарсы іс-әрекеттерді талқылап, алдын алу жолдарын қарастырды. Айман Болатқызы жалғастырады. Ақтөбедегі оқиғалардан кейін Астанада дін қызметкерлері, теологтары жиі кездесе бастады. Дін істері комитеті жиындар өткізіп, сарапшылар болжамдар мен жорамалдарын ақтарды. Бір топшылау бойынша Қазақстанда салафизмнің етек жаюына әлеуметтік ахуал себеп емес. Мемлекет ішінде салафизм идеологиясы мықты. Демек, дінге бет бұрғысы келген қазақстандықтарға бағдар көрсетеді деп сенген имамдарымыз бен теологтарымыздың ілімі дүмшелердің идеологиясынан төмен болғаны. Тек біздің өңірде ғана емес, жалпы елде білетін мамандар жетіспейді. Жоқтың қасы. Біз негізгі функцияларымыз біріне ол Қазақстан аумағындағы діни әдебиеттер, діни түрлі материалдарды сараптамадан өткізу. Қазақстан аумағында таратуға болатындығы, болмайтындығы жөнінде ұсыныстар беру болып табылады. Осыған орай мен өзім жұмыс тәжірибемде талай көптеген діни бағыттағы материалдарды ой елегімен өткізуге тура келді. Талай көптеген экстремистік кітаптар болсын, басқа да әртүрлі ислами бағыттағы әртүрлі кітаптарды, материалдарды өзімізге өткізіп, бұлардың идеологиясын түсіну, бұлардың идеологиясын зерделеуге былайшықында жол ашқан болатынбыз. Марлен Мүсілімов дін істері комитетінің ғылыми зерттеу және сараптау орталығында исламды зерттеу бөлімінің бас ғылыми қызметкері. Елдегі саусақ пен санарлық құнды кадрлардың бірі болса керек. Ақжол демократиялық партиясының облыстық филиалы ой-пікірін тыңдау үшін маманды Ақтөбеге арнайы шақыртты. Ол дөңгелек үстел басында бар білетінін жайып салды. Мысалға мынандай қағида келтіреді. Ля яджузу аля муслим ман хада Аллаһу ва расулуху дейді. Мұсылман үшін дейді. Құдайды бір деп танып тұрған мұсылман үшін дейді, Аллаға және оның пайғамбарына бойсұнбағанмен дос болуға болмайды, достық қатынасты құруға болмайды дейді. Бұл жерде Алламен және оның пайғамбарына бойсұнбау мәселесі. Оны кім қалай түсінеді да, мысал үшін. Біреулер үйінде намаз оқымай жатыр, демек ол Алламен оның пайғамбарға бойсұнбады дейді. Мысал үшін, біреулер намаз оқымады, біреулер мысалы өзінің көзқарасымен келіспейді мысал үшін. Осыларды осындай кезде не істейді? Демек, бұлар Аллаға қарсы шықты, немесе оған бойсұнбады, демек олармен не істеуіміз керек? Достық қатынасты жаңағыдай өзуіміз
қажет дейді. Марлен Мүслімовте Қазақстанда адасқан жастарға жол сілтейтін адамдардың аздығын алға тартты. Бабаларымыз неткен дана еді дейді ол. Оның сөзінше ертеде әр ауылда өзінің бейі мен қожасы болған, қожалар молдалық құрған ауылындағы әр адаммен біте қайнасып отырғандықтан алдына ақыл сұрай келген кісіге оның отбасы жағдайын, мінез құлқын есепке ала отырып кеңес берген. Ал қазір дінге бет бұрғысы келген жас ақпаратты ғаламтордан іздейді. Шетелдерде отырған уағызшыларды құдайындай көреді. Салафизм идеологиясы ғұра қазақша ғарып, яғни оқшаулану, отбасынан оқшаулану, қоғамнан, мемлекеттен оқшаулану. Олар үшін намазға жығылып, шариғат жолымен жүрмегендердің барлығы жаман. Жамандықты қолмен түзе, көнбесе тілмен айтып түзе, оған да көнбедіме, жүрегіңмен жек көр деген салафишілер ұраны. Құдай атымен басқарылмаған зайырлы мемлекетті лаңкестер құлатуға құштар. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ертең ақтөбеліктер Ұлы Отан соғысы басталғанның 75 жылдығын атап өтеді. Мәңгілік Алау мемориалына гүл шоқтарын қою, естелік шырағын жақ акциясы таңнан кешке дейін жалғасады. Бұған барлық ниет білдірген қала тұрғындары қатыса алады. Соғыс жылдарына арналған музыкалық әдеби кеш өткізіледі. Таңертең сағат 9:30-да Мәңгілік Алау ескерткіші алаңында гүл шоқтар қою рәсімі өтеді. Бұл рәсімге әрине ардагерлерден басқа сонымен қатар біздің жас түлектеріміз, балаларымыз, осы Ақтөбе тұрғындары, сонымен қатар мекемелер, ұжымдар, қоғамдық бірлестіктер қатысады деп жоспарлануда. Сонымен қатар осы күнді қаншалықты біз үшін маңызды екен жас ұрпақтарға түсіндіру мақсатында кешкісін осы Мәңгілік Алау алаңында 20:30-да Сұрапыл соғыстың ызғары атты әдеби музыкалық композиция қойылым дайындалуда. Ақтөбеде бүгін шарықташы өнерім тәуелсіздік көгінде атты 12-ші ұлттық Дельфий ойындарының облыстық іріктеу кезеңі өтті. Нөмір 1-ші музыка мектебінде аккордеон, баян тарту, академиялық және халық әндерін орындау номинациялары бойынша өнерпаздар іріктелді. 20 үміткердің дарынын облыстық филармония және музыкалық колледж мамандары бағалады. Бүгін 1-ші балалар музыка мектебінде академиялық ән айту, баян аккордеон және де халық әні номинациялары бойынша байқау өтті. Соға біздің байқауымызға бүгін 20-дан астам жастар қатысты, аудандардан келген осы қаланың үлгілі беделді жастары қатысты. Мен Алға ауданынан келіп тұрмын. Мен хип-хоп биін билеймін. Менің апайым Людмила Васильевна, ол бізге нені біледі, соң бәрін бізге үйретіп беріп жатыр. Мен үшші мектеп ауданында, Алға ауданында үшші мектепте оқимын. Өзінің стиліме ұнайды, және де ол жақсы би. Қазіргі заманның стилі. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған Дельфий ойындарының облыстық іріктеу кезеңі 20 номинация бойынша бірнеше жерде бір мезгілде өтті. Қатысушылар 10 мен 25 жас аралығында. Бірінші орын иеленгендер тамызда Ақмола облысының Степногорск қаласында өтетін республикалық ұлттық Дельфий ойындарына аттанады. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, сау болыңыздар.